Оқуға құштар балалар авторы Индира Иманғали қызым ертеде өте кеңпейлі білімді кітапханашы болыпты. Оның есімі жарықтың адамға берген сыйындай сәуле болыпты. Ол өз сәулесін барлық оқырмандарына шашып отырыпты. Бір күні кітапхана іші қап-қараңғы болып, ештеңе көрмей қарады. Барлық оқырмандар аң-таң болады. Мұның сыры неде екенін оқырмандар анықтай бастайды. Бұрын жап-жарық болып тұратын кітапхананың мұншалықты қараңғы болуына не себеп болды? Деп бір батыл оқырман кітапханашыдан сұрайды. Сонда кітапханашы: менің балаларға ұсынған кітаптарым азайып барады. Одан қала берсе, оқырмандарым кітаптарымды аяусыз жәбірлеуде. Жәбірлеу дегеніміз қалай сонда? Қалай түсінсек болады? Сонда кітапханашы: Жәбірлеу дегеніміз кітаптардың беттеріне сурет салу, сызу. Одан қала берсе, кітаптарымды кітапханаға қайтармау. Мәсаған, бұл біздің теңдік оқушыларымыз әрекеті ғой. Келіңдер достар, кітапханамыздың жарық болуына көмектесейік. Әрине, жарық кітапхананы кім жақсы көрмейді? Көмектесейік. Деп бәрі оқырмандар кітапты өткізгенше күтіп ұстаулы сенеді. Арада 1-2 күн өткен соң кітапхана іші қайталап жарық болды бастайды. Кітапханашы оқырмандар жиналып алғысын айтады. Ол балаларға: Сіздерге көп алғыс, көмектеріңізге рахмет. Балалар, кітапхананың бұдан да жарық болуын қалайсыздар ма? Ол үшін не істеу керек? Ол үшін балалар, кітапханаға оқырмандар шақыруымыз керек. Ол қиын емес. Жүр досым кітапханаға. Досым кітапханаға, кітап керек ой санаға. Оқысан жиі самғайсың биік, кітап оқу жанға дала. Жүр досым кітапханаға, керек. Не деген ғажап? Мәссаған! Күшті ғой мынау. Міне балалар, кітапханамыз түрлі түсті жарыққа енді. Содан бері Қарынбай Қошмамбетов орта мектебінде кітап оқымайтын бала қалмапты. Кітаптардың бәрі тиянақты, тап-таза. Жәбірлеу деген сөзді қайта ауызға алмайтын болады. Осымен біздің ертегіміз аяқталды. Балалар, оқуға құштар болыңдар. Жүрегімен оқы, көңілге тоқы, қайта оқып жатам ал. Қатардан қалма, кітап оқысаң ал, ой санаңда мәңгі сақтап ал. Жүрегімен Балалар, оқуға құштар болыңдар.